Бірге мен Аша. Мен бүгін сіздерге өзінше қыз деген сериалды түсіретін боламын. Сіздер болсаңыздар, лайк басып, тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Мен болсам, көп созбай видеоны бастаймын. Бұл анасы мен қызы жаңа үйге көшіп келді. Ой, мама, мына үй өте-өте жаман, менің ойымдағыдай емес қой. Той енді сенің ойыңдағы бола бермейді ғой, қызым, ойлансаңшы. Ой, өте жаман. Қызым, кәні бар. Орналасып киімдердің бәрін қойып кел. Мен болсам тамақ әзірлей беремін. Хотя мына шет әдемі екен, бірақ та маған вообще ұнамады. О, хотя бы нормально несі бөлмесі бар екен. Оф. Так. Анамның киімін. Вот, болдым. Енді кеттім, мен жуынып келем. Мәссаған, мен тамақ әзірлеймін деп қоямын. Үйге киім деппін ғой. Тамақ та жоқ екен ғой. Значит, бізге магазинге барып келуге қажет болады. Сәлем, достар, сендермен бірге мен Аяру. Мен бүгін сендерге жаңа үйімді көрсететін боламын. Сіздер лайк басыңыздар. Мен қазір бетіме маска киіп алдым, шошып кеткен шығарсыздар. Мен бетіме, яғни күн сайын уход жасаймын. Я, мен сонымен... Аяру, ей, Аяру! Мама, не болды? Ойбай, бісміллә, бетіңе не жағып алғансың, Аяру? Магазинге барып келші, ақша беремін қазір. Не, мама, мен білмеймін ғой көп жерді. Қалай жіберейін деп тұрсың? Еще там мен вообще-то уход жасап жатқан кезде маған жағаласпаңдар, түсіндіңдер ма? Керек па, өздерің алып келіңдерші бар. Так, мына қызға не болып жүр осы күндері өзінше ғой. Бір уход жасап жатқан кезде айта қалады ғой мыналар. Түсіре алмай қалдым. Достар, кешірім сұраймын, мен анам шақырып қалды, короче.